Қарағанды облысы Бұқар Жырау ауданына қарасты Алғабас ауылындағы мектеп жабылады. Аудандық білім бөлімінен келген бұл хабар елді мекен тұрғындарының наразылығын тудырды. Жұрт білім ордасының есігіне қара құлып салынатындығына түбегейлі қарсы. Жапқан күннің өзінде жеке мектеп ашып, өздері ұстаз жалдауға дейін бекініп отыр. Ашынған халықтың жанайқайын Айман Сағатай тыңдап қайтты. Неге шүйлігіп отыр сонша осы мектепке? Айналаның бәрін жауып бітірді ғой. Енді мінекей өскен еліміз, жеріміз, ауылды көркейтеміз дегендегі жеткен жетістігіміз осы ма? 1961 жылдан бері талай шәкіртті білім нәрімен сусындатқан киелі шаңырақта биыл 37 бала ғана оқу жылын аяқтады. 9 жылдық мектепте соңғы 5 жылда бала саны еш өзгермепті. Осыны алға тартқан жауаптылар бір тоқтамға келіпті. Алғабас ауылына жақын арада білім бөлімінен мектеп жабылады деген хат келген алайда тұрғындар бұл білім ордасының түбегейлі жабылуына қарсы. Олар 12 шақырымдық Керней ауылына балаларын мүлдем жібермейміз деген шешім қабылдап қойған. Жоқ, бір грамм жібермейміз. Бүкіл халық көп жібермейді, жалғыз мен емес. Онда частный мектеп боламыз, мұғалім жалдаймыз, үкіметтен көмек жоқ болса. Өзіміз оқытамыз. Сен мен шекпенділер ойлансын. Қабырғаларымен кеңессін. Ондай өзі жаңа Қазақстан, жаңа рухани жаңғырып жатқанда балалар жылында мынадайға жол беру деген өте төмен қасиет. Шетел күлетін болды. 60 түтіні бар ауыл тұрғындарының жанайқайын облыс басшысына жеткіздік. Халықтың наразылығынан соң мектеп жабылмайды деген шешім қабылданды. Жаңа оқу жылын бұл мектеп өз осы қазіргі таңда қандай түрде оқып атыр, сол түрде жаңа оқу жылында ашыла жұмысын жалғастырады деп шешім қабылдап отырмыз. Дегенмен Қарағанды облысында биыл 2 мектеп өз жұмысын тоқтатты. Тағы 4-теуі оңтайландырылмақ. Яғни ондағы бастауыш сыныптар сол күйі қалып, 5-тен жоғары сыныптар өзге ауылдарда білім алатын болады. Айман Сағатай, Дмитрий Обырок, Атамекен бизнес арнасы, Қарағанды облысынан.